Республикалық рухани жаңғыру орталығының басшысы Жанара Бұханова қызылордалық әрпестерінің жұмысына оң бағасын берді. Сыр еліне жұмыс сапары барысында ол өңірдегі көне тұрақтың бірі Сығанақ қаласындағы жазба жұмыстармен танысты. Қазақандығының жүрегі ұлы жібек жолының негізгі саяси әрі сауда орталығы болған Сығанақ төмпешік астында сарғайған тарихымыздың құпиясын бүгіп жатыр. Ежелгі қала орнын зерттеп-зерделеп, ғылыми сараптамалық тұжырым жасау сала мамандарының міндеті һәм парызы. Осы орайда рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 13 арнайы жоба жүзеге асырылуда. Рухани жаңғыру бағдарламасының аясында бізде 13 арнайы жобалар бар. Сол жобалардың ішінде арнайы бір Қазақстанның тарихына, келе жерлеріне арналған өзіміздің арнайы жобамыз бар. Елбасы ұсынған жоба. Ол Қазақстанның киелі географиясы деп жобасы аталады. Болашақта осы киелі жерлер анықталып, әлі де көптеген қазбалар жүргізсе, мен ойымша біздің тарихымызға, біздің мәдениетімізге үлкен бір үлес деп ойлаймын. Орталықта, қазіргі уақытта тарихи ғалымдарының докторлары, кандидаттары жұмыс істейді. Сондай білімі өте терең, мамандар тартылған. Ешбір республикалық офистермен салыстырған кезде Қызылорда офисінде осы жақсы мамандар осы жұмысқа тартылған. Енді мен сенемін, осы адамдар осы жұмысты әлдеқайда бір дәрежеге көтереді деген сенім бар. Бұл көне қалада кезінде руханият мәйегі медресе болған деседі. Ал Сығанақ 9 жылдың торабындағы ежелгі қала ретінде ұлы жібек жолы бойындағы стратегиялық орталық рөлін атқарып келген. Ірі сауда-саттық және саяси әкімшілік орталығы ретінде маңызға ие қала соңғы орта ғасырлардан бері қарай гүлденіп, дәуірлеу мен құлдырап, күйреулерді бастан өткеріп отырған. Жанар Бұқанова бастаған делегация мұнан соң Жаңақорғандағы ат спорт алаңына барды. Мұнда аудан жастары атқа мініп, көкпарта түсіп, садақ атуды үйренеді. Түрлі республикалық жарыстардың жүлдегері атанып та үлгерген. Солардың бірі Ғалымжан Өміртай Украинада болатын жамбату жарысына дайындалып жатыр екен. Садақты ең бірінші әкем алып берген. Ешкім үйреткен жоқ, өзім интернеттен қарап солай үйрендім. Қазір ұлттық ат спорт түрінің барлығы бар. Аударыспақ, жамбату, көкпар, теңгелуден барлығынан жүлделі орындар алып қайтады балдар. Мына жерден қалған қазір жас өспірімдер, ал жастар құрама командасы Орал қаласына жарысқа кетті. Қызылорда облысында ат спортынан тек Жаңақорғанның балдары ғана 2018-де 12-13 ат келді. Содан бастап бізде балдар да көбейе бастады. Жаңақорған ауданында келі орындардың бірі Төлегетай Қылыштата кесенесі. Халық арасына тараған аңызға сүйенсек, көлікті адам көлігінен түсіп зиярат етпесе, өзі немесе аты майып болады екен. Меймандар осы жерге аялдап, одан соң аудандағы қолөнер шеберлерінің жұмысы мен қазақы дәстүр көрінісін тамашалады. Жұмыс сапары 3 күнге созылады. Жұмыс барысында Қорқыт Ата ауданына бар, Қорқыт Ата ескерткішімен танысу бар. Сонымен қатар Қорқыт Баба білесіздер. Жері, қасиет жерде жыраулар шыққан, мінекей жыраулар мектебімен танысу, Қызылорда қаласының киелі бағыттарда жана киелі туған жер бағдарламасы аясында жүргізілген жұмыстармен, Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің де үлкен жұмыстармен танысу, рухани жаңғыру бағытындағы оң өзгерістерді алу біздің жаңағы әріптестерімізге осы сыр өңірінде жүргізіліп жатқан рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жұмыстар оң бағытта және дұрыс деп бағаланып, осы тәжірибелерді республика көлемінде тарату бойынша ұсыныстарын білдіріп жатыр. Рухани жаңғыру орталығының басшысы Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінде де болды. Аталмыш бағдарлама аясында жүзеге асырылған ғылыми жобалармен танысып, археология және этнография ғылыми зерттеу орталығының көрме залын тамашалады. Қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы аясында шығарылған кітаптар көрмесін көрді. Сондай-ақ Дидар халықтық этнофольк ансамблінің жаңа туындылары таныстырылды. Бизнес-стар жастар кәсіпкерлік орталығының жұмысы, қолөнер шеберлерінің туындылары мен робототехника саласындағы соңғы құрылғылар да көрсетілді. Мұнан соң республикалық рухани жаңғыру орталығының басшысы Қорқыт Ата университетінің белсенді жастарымен түрлі жарыстарда жетістікке жетіп жүрген жас спортшылармен кездесіп, жиын соңында әріптестерінің жұмысына оң бағасын берді.
Жансаят Лю, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан.